Өрт сөндірушілер жанып жатқан пәтерден 4 және 5 жасар баланы құтқарды. Оқиға Төлеметов көшесіндегі көпқабатты үйлердің бірінде 10-шы қазан күні болған. Қызыл жалынды сөндіруге 7 өрт сөндіру техникасы мен жеке құрамнан 37 адам жұмылдырылды. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер көпқабатты үйдің балконында жанып жатқан заттарды анықтап, жалынның одан әрі таралуына жол бермей дер кезінде сөндіріп үлгерді. Нөмірі 5-ші өрт сөндіру бөлімінің аға өрт сөндірушісі Марат Әліпбаев пен Арман Махмұт қою түтінге оранған пәтердің ішінен 4 және 5 жастағы екі бүлдіршінді тауып, дер кезінде жедел жәрдем бригадасына тапсырды. 10-шы қазан күні дабыл бойынша Төлеметов көшесінде көп қабатты үйде үй жанып жатыр деген хабар түсті. Біз шұғыл түрде бардық сол жаққа. Барсақ 5-ші қабат түтінеді. Есікті ашып үй қатты қараңғы түтін. Кірдік, екінші бөлмеде екі кішкентай бала одеялға оралып тығылып қалған, қорқып. Соны тез арада алып шығып медицина қызметкерлеріне тапсырып, ары қарай жұмыс істедік. Біз алып шыққаннан кейін, өртті толық сөндіргеннен кейін медицина қызметкерлеріне барып, балалардың жағдайын сұрадық. Үлкен баласы қатты түтінге уланып қалған, кішкентайы нормально. Кейін тағы жұмысқа келгеннен кейін звондап, хабарласып, әке-шешесінен сұрадық. Екі баланың да жағдайы қазіргі таңда жақсы.